Облыс орталығында сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасын әзірлеуге байланысты жиын өтті. Аталған жиында қоғам дертімен күресте алға қойылған жоспарлар таныстырылды. Маңызды мәселенің шешімін іздеуде өңіріміздің зиялы қауым мен жоғарғы оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамы да атсалысты. Мемлекет басшысының жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық іс-шаралар жоспарына сәйкес, Қазақстан Республикасының 2022-2026 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұжырымдамаларын ағымдағы жылдың 15-ші желтоқсанына дейін әзірлеу көзделіп отыр. Ерекше жаңалықтардың бірі, бұдан былай заңсыз байыған азаматтарды да қадағалау күшейеді. Қазіргі уақытта енді өздеріңізге белгілі 4-ші топтама қазір парламентте талқылануда. Заңсыз байуға қатысты шараларды күшейту, олар үшін жауапкершілікті күшейту деген мәселе. Бұның барлығы да одан әрі жүргізілетін жұмыстар концепцияның мазмұнында қарастырылған. Жемқорлық қауіпті індет, онымен күрес жүргізу сізбен бізге міндет. Осы орайда қала тұрғындарынан сұрап көрейік, жемқорлықты қалай жеңуге болады, оның жолдары қандай. Жең үшін әр адам өзінің жалпы жемқорлықты Құранда да тоже күнә ғой. Әр адам соны өзі миымен қабылдай алса, яғни әр адам өзін былай жемқор бермей, ақша бермей, пара бермей өзін былай түзеп, айналадағы адам, отбасының мүшелерін, інісін, бауырын сол нәрседен ақыл айтып тосатын болса, жеңуіміз мүмкін. Басшылардан басталып тұр ғой бұл әңгіме. Сондықтан балық бастан шелейді дегендей. Басшылар өзгерсе мүмкін. Ол жемқорлықпен жаңағы күрестің бір әсері болар. Басшылық өзгермей, іштен көзгермейді бізде. Жемқорлықпен қайтып күресеміз, жеңудің жолдары қандай? Жемқорлыққа заңдарды қаталырақ қылып, жемқор адамдарды ісіне қысымға алу керек деген ойдан басқаша. Өзің пара берген кездерің болды ма жалпы? Жоқ, ондай болған емес. Сонымен қатар жиында Жамбыл облысының жоғарғы оқу орындарының басшылықтары оқу орындарына сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру бойынша атқарып отырған жұмыстары туралы да айтып кетті. Антикоррупциялық саясатты қалыптастырудан ешқашан алшақ қалмаған. Үнемі біз осы жұмыстардың арасында қоян қолтық бірігіп тиісті органдармен жұмыс жасап келе жатқан қауымбыз. Соның себептерінің бірі болу керек. Бүгін міне осы үлкен концепцияның талқылауын осы біздің арамыздан бастағандар. Әрине біз қолымыздан келгенше осы шараны дұрыс жүргізуге, ары қарата концепцияның ішіне енгізілетін мәселелерді өз ойымызды тұжырымдап қосуға тырысатын боламыз. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздеген абзал. Бұл орайда жиылғандар баланы жастайынан адалдыққа тәрбиелеу керек екенін ерекше айтты. Ал адал ұрпақ ел ертеңі. Жомарт Есқара, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.